Биылғы бюджет уақытылы әрі мақсатты жұмсалды. Бұл туралы қаржы министрі Бақыт Сұлтанов мәлімдеді. Жылдың қорытындысына арналған жиынға біздің тілшімізде қатысып, ведомство басшысының баяндамасын тыңдап қайтты. Қазір әріптесім Достық Талғатұлы бізбен сараптамалық орталықтан тікелей байланысқа шығып тұр. Достық, кеш жарық, биыл бюджеттің қанша қаражаты игерілген? Кеш жарық Ақсәуле, қаржы министрі Бақыт Сұлтановтың айтуынша, биыл Қазақстан бюджеті 7 триллион теңгеден астам қаржы жұмсады. Ал жыл соңына дейін, яғни қалған осы 4 жұмыс күнінде 161 миллиард теңгені игеру көзделген. Кіріс бюджеті де бүгінде толық жинақталған. Министрдің айтуынша, өңірлерде салық төлеу көрсеткіштері жақсы. Бұған елдің экономикалық саясаты оң әсер еткен. Бұл тұрғыда Бақыт Сұлтанов нұрлы жол, бизнестің жол картасы, жұмыспен қамтудың жол картасы сияқты маңызды бағдарламалардың ықпалын атап өтті. Себебі бұл жобалар еңбек орындарын сақтаумен қатар жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік берген. Барлық салық міндеттемелерді, бюджеттегі жоспар орындалды. Біз бүгінгі күні 100%-тен асып отыр. Түсімдер қазір бұл цифрды мен айтуға да болады, ол 200 миллиардтан астам. Оны бірақ қазіргі күні біз салық төлеушілермен соңғы нақтылау жұмысын жүргізіп жатырмыз, бірақ түсімдер асып түсті деп айтуға болады. Қазақстан соңғы жылдары индустриалды инновациялық жобаларға басымдық бере бастағаны жалпыға аян. Осының арқасында мұнай бағасы төмендеген кезде Қазақстан өз экономикасын әртараптандыру арқылы бұл қиын кезеңде бюджеттің қоржынын бос қалдырмады. Индустрияландырудың алғашқы 5 жылдығында еліміз ірі өндіріс ошақтарын салып, екінші 5 жылдықта инфрақұрылымға ерекше мән беруде. Бұл осы бір көреген саясаттың жемісі дейді экономист Сапарбай Жобаев. Алдыңғы кезде әрине бізге шетелден инвестиция қалай келсе де соларды қабылдап, біздің шикізат саласына келгендеріне қуанып істеген едік. Ал бүгінгі күнде біз енді осы 2-5 жылдықта таңдап тұрып, мынау әртараптандыру үшін, экономикамыз әртараптандыру үшін, мынау өндіріс, қайта өңдеу саласын дамытуға әрекет жасап жатырмыз. Бұның нәтижелері көп. Достық, мұнай бағасы жөнінде сарапшының қандай болжамдары бар? Егер қара алтынның құны тағы да түссе, үкімет қайтпек? Экономист Сапарбай Жобаевтың айтуынша, мұнай бағасының енді түсуі екі талай. Ал 30 тіпті $20 дейін түскеннің өзінде үкімет тиісті жоспарларды дайындап қойған. Бұл туралы Бақыт Сұлтанов мәлімдеді. Қаржы министрі қара алтын құны қандай болған жағдайда да үкімет халық алдындағы барлық әлеуметтік міндеттемелерді толығымен орындайтындығын айтты. Ақсәуле. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Достық Талғатұлы.